Kur'an-ı Ustad ant etuge buladı mı, olmaydı mı? Negizinde şariatta ant etu tek kana Allah'ın atымен buladı. Allah'ın atымен kana ruhsat. Vallahi billahi tallahi deyip. Mına bir yıldari Muhammad Sadık Muhammad Yusuf degen kişi mufti bolup turdu go. Sonda bir top adamlar son muftiliktan süremiz deyip. Ant iştegende Kur'an men ant işte deydi. Boldu, ertenden bastap mufti bolmayın. Ana kısımşılık kep otur go. Kaytadan kep ekінші gün жұмысына, sen ant bergen жоқсың ба? Kur'an men ant bergenini kaçan gördün? Ant tek kana Allah'ın atымен işledi deyip. İman kısı da iman kısı. Bir cemaatta bu devler kitap ustadı da Kur'an atı. Ant etti. Bir olmaydılar sebebi. Bu kanday bulalım. Siz şariat boyunca sıradınız, ben şariat boyunca cevap verdim. Oldu mu? Ana imam ve şarvanızı özünüz şeşiniz. Başka sıraklarınızı dua alıp durayıp onda. Onday sıraklarda, ona bizim ustazlar, atkan ünken vakıttan sıra olmaysın dedi ustazlar da. Şimdi o şana elimin olmasa, bırak atkan karak cüreyi versin. Жоқ, ол атқа мініп алып, намаздарды қазағып жүрсен, әлбетте сұраласың. Пайғамбарымыз айтады, сен аттың үстінде тұрсаң да, үйінде әйелін шақырып жатса, кіріп кетші. Аттан түсіп кел дейді. Жоқ, ол қаза, намазы қаза емес қой жаңағы. Жалпы еліміз жағында. Бұл жерде мына пайғамбарымыздың хадисі бар, соған қарап айтылған сөз шығар мүмкін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам аттың маңдайында қияметке дейін береке бар деген. Жылқының маңдайында қияметке дейін береке бар. Яғни, жылқы ұстайсыз ба, сіздің үйде береке бар деген сөз. Жылқымен өмір сүресіз ба, сіздің өміріңізде береке бар деген сөз. Бірақ енді кез келген жақсы нәрсенің өзін асыра сілтеп жүрсек, ол зиянға айналады. Түсінікті ме? Намаздың өзін тұрмастан осы жерде түнімен күнмен оқитын болсаңыз, әйел бала шағаңызды кім бағады? Құлшылықтың өзін асыра сілтеп жіберуге болмайды. Омар радиаллаху анху мешітке кіріп, түнімен күнімен шықпай отқандарды қамшылап қуып шыққан ғой, кетіндер. Сол жерде отырып, адамдар тамақ әкеп беріп, о, машалла, мына тақуа кісілер деп, тамақ әкеп бергенге сол жерде жата берген ғой. Қамшылап қуып шыққан ғой, бар кетіндер. Жұмыс істеңдер бар деп. Сондықтан кез келген жақсы нәрсенің өзін асыра сілтеп жіберсе болмайды. Сондықтан кез келген нәрсені орнымен істесе, жақсы, иншалла берекесімен болады. Ол жылқы да солай. Түсінікті ғой? Көкпар шабуыл ішінде бақса бола береді. Ау? Көкпар шабуылын атқарса дайын беруге болады ғой, иә? Иә, көкпарда тұрған еш нәрсе жоқ. Ол жерде жаңағы бір-біріне зиян беріп, не істемесе болды ғой. Жаңағы істейтін қылып, немесе тебетін қылып үйретіп қойса болмайды да, зиян береді.